29-й школе. Два мальчика затащили его в туалет. В туалет мочили конфеты и пихали ему в рот. Рубашку порвали, штаны порвали, пи***ки били. Это что за дети такие? Волосы подрезали им. Это что за дети? Извините меня, что я так поздно. Я просто на эмоциях. Я просто чуть внука своего не потеряла. Құрметті сарапшылар, бұл оқиға әлеуметтік желіде резонанс тудырды дейді. Хабарларыңыз бар ма? Осындай оқиғалар бізде бұрынырақта болған. Бірақта бұрынырақ кезінде, мысалы, көп адам естілмеді, өйткені әлеуметтік желілер болмады. Ал қазір әлеуметтік желілер өте қарқынды дамудың әсерінен бұндай ақпараттар бізге көптеп түседі. Әрине, өзім шыны керек негативті ақпаратты оқымауға тырысам. Бірақта бізде енді әлеуметтік желілерде арасында кейде кезігіп қалады осындай ақпарат. Қуат мырза, сіз заңгерсіз, сіздің тәжірибеңізде осындай оқиға болды ма? Енді ол баланың психологиялық жағдайына байланысты. Үйде қандай да, мысалы, ауыр нәрсені көрмеген, ұрыс естіп көрмеген, қиыншылықты көрмеген бала, шерес жүр жағы біз еркелетіп, ұрмай, соқпай жаңағы мұғалімдерге де, мысалы, әзір түрлі нәрселерді айтып жатыр ғой. Ой, мұғалімдер кінәлі, мұғалімдер әзір мұғалімдерден емес, мұғалімдер балалардан қорқатын заман болды қазір. Содан олардан сонда білім талап етеміз де, сөйтіп каждый мелочь нәрсесіне жаңағыдай шағым жазып деген сияқты мұғалімдерді кінәлай береміз, кінәлай береміз. Жаңа бір түртік болса кінәлаймыз, ұрсып болса кінәлаймыз. Содан кейін оған тағы да еще талап етеміз де білімді де. Бұл мәселеге мен сеніңкіремеймін. Неге десеңіздер, қазір суицид жасау үшін психосоматикада, психологияда ол адам міндетті түрде бір ауруға сияқты бір тартады екен де адамды. Сол кезде суицид жасалса, егер де бұл бала тірі қалмас еді. Деген ой туындап тұр менде.